Бүгін «Ана мен бала» бағдарламасына Қазақстанға танымал тележүргізуші Ләйлә Сұлтанқызы келеді. Бірақ одан бұрын студиямызға оның ұлы келіп отыр. Біз осы сәтті пайдаланып, баласынан анасы туралы сұрап, біраз шындықты біліп алайық. Ал сәлем Сағадат, қалғалай. Жақсы. Аналарың өте танымал тележүргізуші. Ал сендерге қалай жалпы аналарының осылай танымалды адам болғаны, жұлдыз болғаны ұнайма? Әлде қарапайым, күнделікті сабаққа сендерді шығарып салып, қарсы алып, үйде отырған ана көбірек ұнайма? Танымалдылық... Мектепте нау Ләйлә Сұлтанқызының ұлы деп... Иә, адамдар көп таны береді, бірақ үйде жай отырғаннан не пайда? А, оның пайдасы жоқ, иә? Иә. Яғни саған жұлдыз болғаны көбірек ұнайды, иә? Мысалға, ол жұлдыз болса, ол оның бағдарламаларына көп мықты және ақылды адамдар келеді, және ол анама өзінің ойларын ашық айтып, анам оны маған айтады кейбір кездерде. Ал сен өзің болашақта кім болғың келеді? Бизнесмен. Бизнесмен, неге? Себебі бизнесмендердің... Ақшасы көп, иә? Иә. Ал, Сағадат, олай болса, мен саған қазір бірнеше сұрақ қоямын. Сен нақты жауабын бересің. Дәл сол сұрақты сәл кейінірек анаңа қоятын боламыз. Жарай. Кестік қой. Сенің ең сүйікті тағамың қандай? Пицца. Жақсы. Ең жақын досың кім? Мектептегіні айта берсем олама? Ең жақын, көп араласатын, сен жақсы көретін, сен сенетін досың? Анам. Достарыңның ішінде жоқ па досы? Кейбіреулерге сенбеймін, олар тастап кетеді. Жақсы. Ең жақын досы Сағадаттың анасы екен. Күніне неше сағатыңды компьютердің алдында өткізесің? Шындықты айтамыз. Кейбір кезде 30 минут, кейбір кезде шектен тыс 1,5-1 сағат. Сен үшін шектен тыс ол қанша уақыт? 1 сағат. Ең қатты ұнататын компьютерлік ойын. Компьютердегі сен ұнататын ойын. Ол қандай ойын? PlayStation-ды айта берсем бола ма? Білмеймін мен. Оны ойнайтын сен ғой. Сен қандай жауап бересің, мен соны түртіп жазам. Компьютер ма, телефонда бола беремін ма? Бәрібір, планшет, телефон, компьютер. Жарайтын, PlayStation-да FIFA деген бар, 18, FIFA 18, футбол ойын. 18? Иә, FIFA 18. Жақсы. Әкеңнің саған өте жиі айтатын ақылы қандай? Шынды айта берейін ба? Иә, әрине. Шашыңды көзіңе түсірме дейді. Тамаша. Ең соңғы сұрақ, арманың не? Барлық отбасым тату болып, бірге болу, және де ата-анамның денсаулығы жақсы болсын. Отбасымыз түгел болсын. Отбасының амандығы. Иә. Рахмет айналайын, Сағадат.